Армыстар, құрметті көрермендер, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы, студияда журналист Асел Салимова. Кешеден бері елде қызылшаға қарсы екпе салу басталды. Жалпы, бұл екпенің ерекшелігі вакцинация 9 айға толған сәбилерге де салына бастады. Оған себеп, жалпы, елдегі жасқа толмаған сәбилер, нәрестелер арасында қызылшамен ауру жиі тіркелген. Толығырақ студиямызға келген қонақ, номер 3-ші қалалық емхананың иммунолог дәрігері Рая Төлегенова айтып береді. Қош келдіңіз. Жалпы, Рая Әкімгерей қызы, енді ресми мәліметке сүйенсек, жыл басынан бері осы Қазақстан бойынша 5000-ға жуық осы адам қызылшамен ауырған екен, дені балалар деп жатыр. Соңғы бір аптаның өзінде 500-ге жуық Қазақстанда осы аурумен ауырған. Жалпы, біздің өңірдегі жағдай қалай? Сан тоқталып өтсеңіз. Енді айта кетсек, Қазақстан Республикасында осы халықтар арасында қызылша ауруын өсуін тоқтату мақсатында Қазақстан Республикасының халық денсаулығын нығайту кодексінің 21-ші бабына сәйкес, 13-ші тармақ, 4-ші тармақшасына сәйкес қаулы қабылданды. Онда жаңа 9-10 айлық балалар осы қосымша екпе алады қызылшаға қарсы және 30 жасқа дейінгі қызылшамен қатынаста болған ересек адамдар және бір екпе алмаған ересек адамдар 40 жасқа дейінгі медицина қызметкерлері осы қосымша қызылшаға қарсы екпе алуға тиісті. Осы бүгінгі таңға дейін біздің Ақтөбе облысында қызылшамен 51 адам ауырғандығы жайлы тіркелген. Ол сараптама туралы жаңағы дәлелденген себеп, оның ішінде басым көпшілігі бір жасқа толмаған балалар. Жалпы енді ел бойынша қызылшаға қарсы екпе алғаш рет осы 9 айлық сәбилерге егіліп басталғалы жатыр екен. Оған себеп не нәрсе? Себебі енді айта кетсек, жаңағы бала анадан туылғаннан кейін оның әр инфекцияға жаңағы қорғаныш күші болады. Сол қорғаныш күші 9 айға дейін сақталынады. Ана сүті арқылы беріледі және қан арқылы беріледі. 9 айдан кейін ол күш жаңағы инфекцияға қарсы әлсірейді. Сондықтан осы 9-10 айлық балаларға егілу себебі сондықтан. Ал ол еккеннен кейін бұның жаңағы қорғаныс күші иммунитеті мысалы бір жасқа дейін сақталынып, бір жаста 12-15 айлығында бала өзінің Қазақстан Республикасының күнтізбесі бойынша өзінің жаңағы екпесін алуға тиісті және 6 жаста осы екпені алынады. Жалпы жыл соңына дейін облыс бойынша қаншадан баланы егу жоспарда бар? Осы Ақтөбе облысы бойынша жылдың аяғына дейін 12 мың бала егілуге тиісті. Және де жаңағы 5 мың медицина қызметкерлері осы қызылшаға қарсы қосымша егіледі деп белгіленген. Жалпы жаңа айтып өттіңіз, екпе жаңағы жасы 30-ға толмаған адамдар арасында да жүргізілуі тиіс деп жатырсыз. Енді бұндай жиі тіркеле ме? Біздің мысалы 30 жасқа дейінгі адамдар арасында Ақтөбеде екпе алмаған адамдардың жаңағы ауырып қалу қаупі ол жаңағы басымырақ болады. Сондықтан осы 30 жасқа дейінгі ересектердің арасында да жиі тіркелген жағдай болғандықтан осылай шешім қабылданып отыр. Қызылшаны қалай анықтаймыз? Жалпы инкубациялық кезеңі оны 20 күнге созылады деген. Қызылша негізі аса жұқпалы аурулардың бірі болып табылады. Ол ауа тамшылары арқылы жұғады. Ауа бәрімізге ортақ, сондықтан бәріміз бір ауамен демаламыз. Сондықтан егер қызылшамен ауырған адаммен қатынаста болған жағдайда оның 99% жұқтырып алу қауіпті. Соның ішінде мысалы бір жасқа толмаған балалар. Оның алдын алу тек қана екпе арқылы ғана жүргізіле ме? Енді адамдар қорғану керек па? Бұның жаңағы қызылшаның тек жаңағы несі аурудың алдын алу жолы ол тек вакцинация. Ол вакцинация ол жаңағы асқынуларды болдырмайды. Қызылшадан кейін асқынуларда өте қауіпті. Ол мысалы мидың қабынуына әкеп соқтырады, өкпенің ауруына әкеп соқтырады, құлақтың естімеуіне және көздің көрмеуіне әкеп соқтырады. Сондықтан осы асқынулар болмас үшін қосымша екпелер жасалынып жатыр. Енді айта ойыңыз, сіз жаңа қалалық 3-ші емханада жұмыс жасайсыз. Сіздегі жағдай қазір қандай? Тіркелгендер бар ма? Біздерде екі бала тіркелген, оларда осы екпе алмаған балалар болды.
және жаңағы осы жылдың осы бірінші сәуірден бастап 9-10 айлық балалар екпе алынып атыр. Осы сәуір айында 3-ші қалалық емхана бойынша 149 бала алу керек, және 144 медицина қызметкерлері алуға тиісті. Ол қызылша жұққаннан кейін, мысалы, жұқты дерек, одан кейін қалай емделеді болады? Арнайы ауруханаға жатқызыла ма, әлде тек қана үй жағдайында емделу керек пе? Егер ол асқынбаған түрлері болса, оны көбіне енді арнайы ауруханаларда жатқызады, инфекциялық ауруханаларда жатқызады. Қызылшаның бұл жаңағы бөртпе пайда болғанға дейін ол өте қауіпті. Бөртпе пайда болғанға дейін жұғу қаупі өте жоғары, 100%-ке дейін жұғады. Яғни сіз карантині 21 күнге дейін созылады. Карантин 21 күнге дейін созылады. Одан кейін қауіп сейілуі мүмкін. Қауіп сейіледі, иә. Жақсы. Енді екпе алудан бас тартатын ата-аналар да бар, иә? Иә. Бұл жағдайда енді не айтасыз тұрғындарға, ақтөбеліктерге? Енді ол екпеден бас тартатын ата-аналар бар, олармен жұмыс жүргізілуде. Осы екпеден бас тартқан ата-аналардың ішінде де, мысалы, 3-ші қалалық емхана бойынша осы жылдың басынан бастап 3 ата-ана осы екпені алды. Себебі осы жағдайлардың бәрін көрді, жаңағы түсіндіру жұмыстары жүргізілді. 9 айлық балаға екпе беру енді ондай бұрын-соңды болған жоқ қой. Енді сондықтан қазір қаншалықты хабардар болып жатыр ата-аналар? Ата-аналар менен де жаңағы түсінік жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл бізде бүкіл әлемде осындай жаңағы қосымша қызылша мен өршу қаупі жоғары болғанда, бүкіл әлемде де қосымша осынша екпелер егілген, бұл дәлелденген жағдай. Сондықтан да оның ешқандай жаңағы қорқатын ештеңе жоқ. Енді тағы бір сұрақ, жалпы осы вакцина қай жақтан келіп жатыр? Енді осы қызылшаға қарсы вакцина, ол қызылша, қызамық және эпидпаротитке қарсы вакцина, бір дозлық вакцина, ол Индияда өндірілген. Индиядан 70-90 мемлекет бүкіл жер шарында алып келген. А біздің Қазақстанда, мысалы, 10 жылдың көлемінде осы вакцинаны пайдаланып келе жатыр. Төтенше жаңағы реакция ондайлар болған жоқ, тіркелген жоқ. Яғни біз ол дәлелденген үндістандық вакцина. Екпе. Екпе, иә. Жақсы. Рая Әкімгерейқызы, енді біздің эфирлік уақытымыз шектеулі. Дегенмен де тұрғындарымызды, көрермендерімізді хабардар еткеніңіз үшін, қызылша ауруымен жалпы екпе туралы айтып бергеніңіз үшін сізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, бағдарламамыздың басында атап өткенде жалпы ел бойынша 5000-ға жуық адамда қызылша тіркелген екен. Ал Ақтөбе облысы бойынша 60-қа жуық адам қызылшамен ауырған, дені балалар. Дегенмен де кеше Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин ел бойынша Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларында және Ақмола, Түркістан облыстарында осы қызылша ауруының өршіп тұрғанын хабарлап өтті. Дегенмен 9 айға толған балаларыңыз болса, немесе 30 жасқа дейін бұл вакцина алмасаңыз, өзіңізге жақын, яғни өзіңіз тіркелген емханаға барып, вакцина екпе алуыңызға әбден болады. Жыл соңына дейін жүргізіледі. Біздің эфирлік уақытымыз осымен аяқталды. Құрметті көрермендер, эфирде болған номер 3-ші қалалық емхананың иммунолог дәрігері Рая Төлегенова. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.